Ассалому алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтары студияда Алмат Хамид. Биыл жұмыспен қамту жол картасы бойынша 29 мың жаңа жұмыс орны құрылмақ, аясында 15 мың адамды жұмыспен қамту көзделген. Осыған байланысты облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы жұмыс берушілермен бейне байланыс жасады. Мамандар кәсіпкерлерге электрондық еңбек биржасы порталын қолдану жайын түсіндірді. Яғни жұмыс берушілері өздері бос жұмыс орындарын тіркеп, оған қажет мамандарды тарталады. Яғни енді еңбек.кз бағдарламасы арқылы кез келген жұмыссыздың онлайн анкета толтыру арқылы жұмысқа орналасуға мүмкіндігі бар. Бүгінге дейін бұл сайтқа жеке тұлғалардан 500 өтінім келіп түскен. Жұмыспен қамтудың жол картасы арқылы жұмыс берушінің өзіне қажет кадрге тағайындалатын жалақысы 85 мыңнан кем болмауы тиіс. Жұмысқа алған адаммен электрондық түрде келісім шарт жасалу керек. Және оның жалақысы кіргізу керек. Сонымен қоса, олар өздерін жаңағы қандай қызметкер керек екенін, оны қандай талапқа сай болу керек, білімі қандай болу керек, жұмыс өтілі қандай болу керек, соның бәрі мәліметті соған енгізсе, бізге де жеңіл, ол кісілерге де жеңіл болады. Бұл барлығы атқарып жатқан жұмыс, ол жұмыссыздық деңгейін өсірмеу, және жұмыссыз азаматтарын санын азайту. Қарасай ауданында COVID-19 вирусына қарсы шаралар жалғасуда. Қауіпті індеттің алдын алу бір жылы дезинфекция жасау. Осы ретте аумақта апта сайын 10 ауылдық округтің 50 мың шаршы метрі дезинфекцияланды. Бұл жұмысқа айына 1,5 миллион теңге қарастырылған. Ал COVID-19 вирусмен күресіп жатқан науқастар аудан орталығы Қаскелен қаласындағы жұқпалы аурулар ауруханасында жатыр. Аталған елді мекенде санитарлық тазалау жұмысы ерекше назарға алынған. Мұнда аптасына 3 рет зарарсыздандыру жүргізеді. 20 мың шаршы метр қамтылады. Қоғамды орындарға тиісті шаралар жүргізу үшін арнайы дезинфекциялық қоспалар бар заттар қолданылып жатыр. Облыс орталығында көмекке мұқтаж жанұяларға азық-түлік пен гигиеналық заттар таратылды. Республикалық «Біз біргеміз» жобасы аясында ұйымдастырылған іске қалалық орман шаруашылығы мемлекеттік мекемесінің қызметкерлері мұрындық болды. Әлеуметтік көмек алушылар қатарында көп балалы аналар да бар. Шолпан Абилханиева 7 баланың анасы. Жұмыссыз, қаланың әр бұрышынан үй жалдап тұрып келе жатқанына 10 жылдан асыпты. Бар тілегі баспаналы болу. Осындай ауыр кезеңде азық-түлікпен көмек көрсеткен азаматтарға айтар алғысы көп. Мен жұмыс жасамаймын, үйдемін. Бір балам әлі 4-ке келген жоқ. Ал ең кенжем 1 жаста, енді 2 жасқа келеді. Сіздерге рахмет, әрқашанда осындай жақсылық болып, жаман ауру бәрімізді айналып өтсін, тек қана сіздерге жақсылық тілеймін. Татьяна Леновада көмекке мұқтаж, әлеуметтік аз қамтылған отбасылар қатарында айына 15 мыңға пәтер жалдап тұрады. Қала тұрғыны жомарт жандар тарапынан жасалған жақсылықтың жанұясы үшін үлкен көмек екенін айтады. У меня трое детей. Хочу сказать большое спасибо за. Менің үш балам бар, қазір барлығы үйде. Айтқым келетіні, осындай жақсылықта жарысып жүрген жандарға көп рахмет. Мына қораптан азықтан басқа тұрмысқа қажетті заттарды да көріп тұрмын. Бұл бізге біраз уақытқа жетеді. Май, сүт, қант кәмпиттерін арқалаған еріктілер тобы қаладан қиыр жатқан саяжай тұрғындарына да барды. Ыстығы класстарын танытып, қолдарындағы азық толы қаптары мен қораптарын ұсынды. Алматы облысының табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасы менен «Біз біргеміз» акциясын өткізудеміз. Бұл акция аясында 14 коммуналдық шаруашылық, орман шаруашылығы мемлекеттік мекемелері мен аудандарда көп балалы жанұяларға, аз қамтылған жанұяларға көмек қолын созудамыз. Көмек барысында азық-түлік және күнделікті тұрмыстық қажетті заттарды берудеміз. Орман шаруашылығы коммуналдық мемлекеттік мекемесінің қызметкерлері осы сынды шараларды аудандарда да жүргізіпті. Олар облыс бойынша аз қамтылған және көп балалы 153 жанұяға ет пен басқа да азық түрлері жеткізілгенін айтады. Медет Жұмабай, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы.
Шартарапқа шолу жасайығы. Бүгінге 3 миллионын аса адам өлемде коронавирус шықтырған. Дүниерлік денсаулық сақта ұйымның мәліметіне сүйенсек, індеттен 207 мыңға жуық адам қайтыс болды. Дәргерлер 882 мыңнан аса науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Індетке қатысты әлемдік ақпар минут сайын өзгеріп жатыр. Қазір COVID-19 вирусы 215 елде тіркеліпті. Негізгісі ақыш, мұнда індеттен көз жұмғандар саны Италиядан асып түсті. 56 мыңға жуықтаған, ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 1869, Қырғызстанда 682, Ресейде 87 мыңнан асты. Италияда мамыр айы басталысымен карантин режимі тоқтайды. Премьер-министр Джузеппе Конте елде бұдан әрі карантинді созалмайтындарын мәлімдеді. Өйткені мемлекеттің әлеуметтік-экономикалық жағдайы нашарлап кетуі мүмкін. Жорда музейлер мен көрнекі нысандар өз жұмысын бастайды. Әйтсе де шекара жыл соңына дейін жабық болады. Үндістанда бір күнде 900-ге жуық адам коронавирус жұқтырған, ел билігі қауіпті дертпен күрес шараларын күшейтті. Мәселен, Гуджарат штатында көшпелі зертхана іске қосылды. Ол қалаларды аралап, тұрғындардан вирус бар жоғын тексеріп, тест жүргізбек. Осы арқылы мамандар дертті тез анықтап, оның таралуын тежеуді көздейді. Айта кетейік, Үндістанда қазіргі таңда 28 мың адам тәж вирусын жұқтырған. Чилиде наразылық шеруі өтті. Тұрғындар көшелерге шығып, ел президенті Себастьян Пинераның биліктен кетуін талап етті. Наразы топ биліктің саясатына көңілдері толмайтынын жеткізген. Сонымен қатар, пандемияға қарай конституциялық референдумның кейінге шегерілгеніне қарсы. Бұл шара елде өткен жылдан болып жатқан толқулардың нүктесін қоюы тиіс болған. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Еліміздегі эпидемиологиялық жағдай. 2982 адам тәж инфекциясын жұқтырған. Оның 754-ті қауіпті індеттен айықса, 25-і COVID-19 вирусынан көз жұмды. Ал Алматы облысында коронавирусқа шалдыққандар саны 101-ге жетті. Облыста қылмыс азайған, былтырғы жылмен салыстырғанда 30%-ға төмендепті. Оның ішінде аса ауыр қылмыс саны 32%-ға кемеген. Мамандар құқық бұзушылықтың дені ішімдік ішкендердің қатысуымен орын алатынын айтады. Сондықтан тәртіп сақшылары оң нәтижеге қоғамдық орындардағы қауіпсіздікті күшейткеннің арқасында қол жеткізіп отыр. Қазір олар тәулік бойы қылмыстарды болдырмау бойынша тиісті жұмыстар атқаруда. Айта кетейік, облыстағы учаскелік полиция инспекторының көмегімен 53 адам алкогольдік тәуелділіктен емдеу орталығына жіберілген. Қылмыстың барлық түрі бойынша көрсеткіш азайды. Қоғамдық орындарда қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Осылайша қоғамдық орындарда ішімдік ішудің немесе масан күйінде қоғамдық орындарға келудің 2500-ден астам дерегі анықталды. Құқық бұзушылар әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Осындай алдын алу шараларының арқасында масан күйде жасалатын қылмыстар саны былтырғы көрсеткішпен салыстырғанда 18,16%-ға азайды. Құрметті көрермен, әзірге осы, біз сіздермен сәлден соң жүздесеміз.